Bismillahirrahmanirrahim. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Міне бүгін Нұржан бауырымыздың Сарыағаш район Төңкеріс ауылында Нұржан бауырымыздың үйдің алдына кішкентай жылыжайына келіп отырмыз. Ассалаумағалейкум Нұреке. Мен құрдасым, досым. Міне енді қазақ елінде мына кішкентай қазақ жалқау дейді. Қазақ жалқау емес. Міне есігінің алдында істеп тұрған несін диқаншылығын көріңіздер міне. Нұреке, енді өзіңіз бір нәрсе десеңіз міне. Өзім дегенде әйтеуір ағаштан қолымда бар нәрсемен істеп шығып алдым. Міне қолда бар рейкамен әшейін ағаштан істей саған. Міне үш пролет дейма, не ал дейді? Үш қатарда. Құлпынайлар міне пісейін деп қалды. Құдай қаласа жаңа жылға пісе, мына құлпынайлар килограммы 10-15 мыңнан болады енді. Есік алдында азғантай жылыжай бар міне. Нұреке, айтыңыз енді, мына жерде қанша егілген, қанша көшет бар? Бұл жерде қанша сотық? Өзі негізі 5 сөттік. Бұл жерге 8500 штук кетті. 8500 штук, почти 20 сөттің 20 сотықтың несі көшеті кетті да, 5 сотықке 20 сотықтың. Енді не удобрение беріп атсыздар бұларға? Оған жаңағы биоминералдың нелері. Биологический биомелиоранттың удобрениясы ғой. Бірінші Z7 мен Z-Люксті беріп отырмын, листовой. Одан кейін селитрасын бердім. Одан кейін жаңағы гүлдеріне гүлмираны бердім. Енді құда қаласа корневой мен Z7, Z-Люксті тамырынан береміз. Бұл өзіміздің қазақстандық өнім. Тараз қаласынан шығып жатыр, биомелиорант деген, биологический удобрение. Өте жақсы екен бұл. Мен былтырдан бері қолданып жүрмін. Мынау қазіргі өнімдер ғой. Жайлап шығып келіп жатыр. Міне құлпынайлар шығып. Құдай қаласа қазақ елі, міне мына жерде капельный шланг істеп қойған міне, суарып. Мынаның бәрі қолдан істелінген. Бұл пленкаларды кімнен, Нұржаннан алдыңыз ба? Жоқ, басқа бір су Нұржанның нелері ғой. Абайдан Нұржан деген бауырымыз бар, осы пленка шығарады мынандай. Міне капельный орошение жүрген арасында. Міне есіктің алдында миллион құдай қаласа табайын деп тұр. Міне құлпынайларды көріңіздер міне. Әдемі уже басталайын деп тұр. Төбедегілердің қараңыздар. Бәліп келіп жатыр. Барлығы құда қаласа өнім береді. Жаңа жылға кімнің келіншектері екі қабат болып құлпынай жейін десе, осы Нұржан бауыр